Сәлем, сәлем, құрметті оқырмандар. Бүгін міне күн тұман боп тұр. Бүгінгі жаңалықтарды айта кетейін деп бастап кеттік. Мен жаңалық айтпаймын. Бүгін біз болашақ жүргізушілер қандай ереже, бастапқы ережелерді білу керек, сол туралы айтып өтетін боламыз. Мысалға, көлікте аптечка болу керек, огнетушитель болу керек деген сияқты сол туралы тақырыптарды қозғайтын боламыз. Және сіз көлік айдаған кезде, ең бастапқы кезде қайда қарауыңыз керек, неге мұқият болуыңыз керек сол туралы айтатын боламыз. Сіздер мұқият тыңдап, видеоға назар салыңыздар. Бұл жерде жақсы, пайдалы заттар айтылатын болады. Сіздерге айтарым, біздің ПДД Қазақстан каналын қолдап қойыңыздар. Бізге подписчик жинап, өздеріңіз жазылып, бізді қолдаңыздар. Бұл өте пайдалы контент, біз әлі де жалғастыра беретін боламыз. Мені көп жоғалтып алған боларсыздар, міне мен қайта оралдым. Сіздерге енді барлық жол жүру қағидалары туралы жақсы пайдалы ақпаратты айтып жүретін боламын. Назарларыңыз бізде болсын. Ал бастайық. Болашақ жүргізуші мысалы көлігін алды, жүргізуші куәлігін алды, енді не істейді? Ол көлікті жабдықтау керек. Көлікті жабдықтайтын құралдар. Мысалы, сіз именно заң бойынша көлікте болу керек заттар олар мыналар. Аптечка, огнетушитель және апаттық сигнал белгісі. Ол қандай? Ол мынандай үш бұрышты мынандай знак, сіздер білесіздер. Оны қай кезде қолданады? Оны сіз мысалы көлігіңіз бұзылып қалды. Сіз тұруға болмайтын жерде тұрып қаласыз, ә, мысалы. Сол кезде көлігіңізді қойып, жаңағы апаттық белгіні аласыз. Сосын мысалы елді мекендік жерде 15 метр өлшейсіз да көлігіңіздің артына. Сол жерге жаңа апаттық белгіні қоясыз. Ол не үшін? Ол мына жақтан келе жатқан көлік сіздің апаттық жағдайда тоқтап тұрғаныңызды білу үшін және ол өзіне керек шараны қолдану үшін, мысалы жылдамдығын азайтады, былай екінші жолаққа өтіп кетеді деген сияқты, сондай ол әрекеттер жасауына алдын ала сіз ана белгіні қойып ескертесіз. Уже ол білет, что сіз апаттық жағдайда тоқтап тұрсыз. Сол себепті ол белгі керек. Ол мысалы елді мекеннен тыс жерде 30 метр жерде қойылуы керек сіздің көлігіңіздің артына. Түсіндіңіздер ғой? Осындай сияқты мәліметтерді айтып жатырмын сіздерге. Енді аптечка не үшін керек? Аптечка сол жаңағындай жарақат алып атқан жерде, өзіңіз жарақат алсаңыз или басқа ДТП болған жерде сол аптечканы қолдану үшін сол жерде первая помощь дейміз ғой. Ең алғашқы жәрдемді көрсету үшін аптечка керек. Огнетушитель енді оны айтып қажеті жоқ шығар. Любой ол машинаңызда аяқ астынан бір жағдай болып өрт пайда болуы мүмкін. Сол кезде огнетушитель сізге көмектеседі. Міне осындай қауіпсіздік шаралар ол сіздің қауіпсіздігіңіз үшін жасалып тұрған шаралар. Бұл үш зат сізде болуы керек міндетті түрде. Және де сізде запасной баллон болу керек. Запасной дөңгелегіңіз, ол не үшін керек? Ол сіз мысалы жолға шыққан кезде бір баллоның жарылды делік, ол кезде сізде запас болмайды. Ал сізде мысалы енді баллон жарылады, сіз енді не істейсіз? Оны қалай ауыстырасыз? Дамкрат болу керек ол үшін. Және сол баллонды бұрайтын кілт болу керек. Түсіндіңіздер ғой? Міне осы заттар сізде болуы тиіс. Сол кезде сіз жолға шыққанда да спокойно жүре бересіз. Сізді майы қызметкер тоқтатса да ол қарап бәрін түгендеп сізге ешқандай ескерту бермейді. Және енді страховка, техосмотрді білетін шығарсыздар. Машина алған кезде сразу страховка жасату керек, техосмотр жасату керек. Оның өзінің белгілі құжаттары болады. Бірақ қазір ол құжаттарды алып жүру міндетті емес, потому что бәрі цифровизация болып жатыр электронды түрде. Соларды сіздің номер, көлігіңіздің номерін тереді де майы қызметкерлері сізде страховка, техосмотр бар екенін бірден біле қояды. Түсіндіңіздер ғой? Және де ең алғашқы сіз көлікке отырдыңыз. Көбісі алаңдайды, иә? Сіз ережені білсеңіз, алаңдап ешқандай қажеті жоқ. Сізге міне былай тура алдыға қарап отырып қатайып бүйтіп отырады көбісі, ол дұрыс емес.
Неге? Себебі жүргізуші ережеде де ол жазылған. Жүргізуші барлық мына осы 180 градуста болып жатқан ситуацияны контроль жасап тұру керек. Сол кезде сіз қауіпсіз жол жүрісін жасайсыз. Түсіндіңіз ғой? Міне мысалы, сіз осылай келе жатырсыз, мына жақтан келе жатқан көлікті көрмеуіңіз мүмкін. Түсіндіңіз ба? Осылай кейбір адамдар болады сондай. Тек осы алдына қарап, олай болмайды. Сіз кәдімгі жан-жағыңызға қарап, спокойно. Даже правилада бар, 2 секундтан артық бір точкаға қарап отыруға болмайды деген сияқты сондай ереже бар. Сол себепті сіз жан-жағыңызға қарап, барлығын бақылап, іштеңе ойламай, қасыңызда адам болса, бастапқы кезде қасыңызда адамдармен сөйлеспей, тек сол жолдың, көлік айдаудың жұмысымен айналысқан дұрыс. Түсіндіңіз ғой? Басында бір өзіңіз үйренген дұрыс. Солай-солай тәжірибеңіз қалыптасады. Кейбір жолдарда, мысалы, әр қаланың өзінің жолдары бар, иә? Жолдары бар, жаңа нелері, белгілері бар, жол белгілері. Мысалы, кейбір қалаларда бір қолданылатын сол 5-6 белгі болады. Ал үлкен қалаларда одан да көп белгілер болады. Өйткені ол жерде үлкен жолдар бар, жаңа разделительный полосасы бар жолдар болады, кольцевойлар көп болады. Сондай сияқты жол белгілері бар. Жол белгілеріне сіз жол белгілері міне мысалы элементарно адамдар мына лежачий полицейский дейміз ғой. Ол искусственная неровность деп аталады, жаңа неде правилада. Искусственная неровностьқа көп адамдар келіп, жаңа байқамай келіп, қатты өтіп кетеді жылдамдықпен. Сосын, ой, көлігімді ұрып алдым деген сияқты, қатты өтіп кеттім ау деп уайымдайды да. Ол не себептен болады? Ол мына оң жақта белгі, жол белгілеріне, мына оң жақта орнатылатын жолдың оң жақ бетінде орнатылатын белгілерге мән бермеу деген сөз. Өйткені, бұлай дейтін себебім, мына искусственная неровность бар жерде, лежачий полицейский бар жерде. Сол лежачий полицейскийге жетпей бір 10-15 метр жерде не орнатылады. Жаңағы знак, искусственная неровность деген знак орнатылады. Сіз уже знакқа қарап жүретін адам болсаңыз, егер жүргізуші знакқа қарап жүретін жүргізуші болсаңыз, сіз сол знакқа қарайсыз да, сосын уже сіз дайын боласыз, жылдамдығыңызды азайтып, уже искусственная неровность, жаңа лежачий полицейскийден өтуге дайын болып барасыз уже. Түсіндіңіз ба? Осын обязательно, сосын кейбіреулер камераға түсіп қалдым деп айтады. Камераға неге түсіп қалады? Тоже самое, мына оң жақта тұрған белгілерге қарамаған себепті. Себебі камера болатын жерде, сол тоже 10-15 метр жерде фотоаппараттың либо камераның сурет тұрады. Знак, жол белгісі. Что мына жерде сізге қазір жылдамдықты асырсаңыз суретке түсіріп алу мүмкін деген сияқты сізге сондай белгі беріп тұр уже. Олар аяқ астынан сізді тығылып тұрып алып жатқан жоқ. Олар сондай белгі қояды, сосын барып камераны қояды. Солай сіз анаған көргеннен кейін жылдамдықты асырып, жаңа камерадан асып кетуіңіз, жылдамдықты асырмай камерадан өтіп кету керек. Түсіндіңіздер ғой? Осы сияқты қарапайым қағидалар бар. Сіздерге ең айтарым, жол жүрісіне қатысушысыз, мысалы сіз көлік айдаған кезде ешқашан паникаға берілмеңіз. Сіз спокойно осылай қалай айдап келе жатырсыз, солай айдаңыз. Спокойно. Сізге арттан сигнал берсін, басқа жақтан сигнал берсе де саспаңыз. Сіз өзіңіздің ситуацияны бағалап, сол жерде сіздігі дұрыс па, бұрыс па, сол жерде шешіп, солай әрекет жасаңыз. Оңай паникаға беріліп, асығыс, резко не жасасаңыз, ол өте қауіпті болуы мүмкін. Түсіндіңіздер ғой? Тағы да айта кетерім, мысалы көп адам сигнал бере береді, мысалы светофордан жасыл, прям жанған замат артындағы машина, жаң, алдындағы көлікке тезірек жүр деп сигнал беріп, сигнал беру ол өте қауіпті, негізі қауіпті құбылыс. Сигнал берген кезде бір жаңа неопытный водительдер алаңдап қалады, сосын ол резко бір қимыл жасап, жаңа көлігін тез жүргізіп, тез тоқтатып, сондай бір әрекетке баруы мүмкін. Ол апаттық жағдайға әкеледі. Сол себепті жаңа заңда жазылған елді мекен, елді мекен деген мысалы қаланың іші, ауылдың іші деген сияқты ғой. Елді мекенде жаңа сигнал беру қандай уақытта қолданылады? Ол тек
апаттық жағдайды алдын алу ретінде ғана қолданылады. Ал басқа жағдайда сіз жаңында тез бол, сондай светофор болмайтын бір сигналдар болады. Сондай сигналдарды беруге тыйым салынады заң бойынша. Себебі ол жаңындай апаттық келеңсіз жағдайға әкелуі мүмкін. Сол себепті, құрметті оқырмандар, сіз егер жүргізуші болсаңыз, өте мәдениетті жүргізуші болыңыз. Ережені білетін, қай жерде кімге жол беретін түсінетін, және осындай лишний сигнал, лишний подрезка жасамайтын сондай жүргізуші болыңыз. Сол кезде сіздер май қызметкермен де басқа да проблема ешқандай болмайды. Түсіндіңіздер ғой? Асықпай барлығын үйреніп алыңыздар. Біздің Instagram парақшада да, YouTube каналда да осы жол жүрісін қауіпсіз қылу мақсатында барлық ақпаратты салып жатырмыз. Соны қараңыздар. Біздің Instagram парақшамызға жазылыңыздар. Ал жүргізуші куәлігін алу керек болса, сізге Instagram парақшаға жазылып, сол жерден консультацияға қатысыңыз. Сол жерде біз барлық жолын айтатын боламыз. Ешқандай жүргізуші куәлігін сатып алуға біз қарсымыз. Сатып алмай, сізге өте оңай жолын 2 аптада алу жолын түсіндіреміз. Сол себепті сіздерге айтарым, сатып алып өзіңіздің өміріңізді басқа адамдардың өмірін құртпаңыздар. Сіз 2 аптада ережені түсініп алу мүмкіндігі бар екенін біліп жүріңіз. Түсіндіңіздер ғой? Осылайша сіздер ең бірінші көлікке отырғанда осы мен айтып өткен жаңағы элементарный правилалар ғой бұл. Осыларды сақтап жүріңіздер. Назарларыңызға рахмет.